қазақтың классик жазушысы Мұхтар Әуезовтің туған елінде тұрмыз. Биыл үлкен мерейтой, бәріміз білеміз оны. Сондықтан да бұл бірінші емес әрине. Бізде халықаралық деңгейде де басқа да көптеген бұл жерде шара өткен. Ең бірінші көктемде мәдениет және спорт министрлігімен бірігіп осы Мұхтар Әуезовтің мерейтойының стартын біз осы сол семейден бастағанбыз. Содан кейін бізге көптеген сұраныстар түсіп жатады. Мәселен айтады, Әлихан Бөкейхан университеті осы бір ай бұрын осында келіп халықаралық конференция өткізді. Ол кісілер біздің жоспарымызға, талабымызға сай болса, біз келісім береміз. Содан кейін Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында Алматыда өтті. Осыдан 10 күн бұрын мен Мәскеу қаласынан келдім. Онда мысалы біздің посольствода, елшілікте Ресейдегі біздің әріптестерімен бірігіп үлкен дөңгелек үстел өткіздік. Онда Агрызко Валентин деген үлкен орыстың жазушысы Крутизна деген Мұхтар Әуезовқа арналған үлкен еңбек жазған. Соның тұсаукесері өтті жерде. Абайдың Жидебай Бөрілі мемлекеттік тарихи-мәдени және әдеби мемориалдық мұражай қорығы филиалы Мұхтар Әуезовтің мұражай үйі биыл 35 жылдық мерейтойын атап өтуде. Алғашқы ашылуда қазақ жазушысының ұрпақтары мұражай аумағына отырғызған ағаш көшеттері бүгінде жайқалып тұр. Қала колледж студенттері мен мектеп оқушылары дәстүрді ары қарай жалғастыру мақсатында шырша ағаштарын отырғызды. Мұражай қызметкері мұражай үйінде 30 жыл еңбек еткен Мұхтар Әуезовті қазақ халқының тарихына өлшеусіз үлес қосқан ұлы тұлға екендігін атап өтті. Бүгін бізде Бөрліде ұлы Мұхтардың кіндік қаны тамған жер Бөрлі ауылында үлкен той десек артық емес. Өйткені ұлы Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына осы музейіміздің ашылғанына 35 жыл толып отыр. Соған орай Абай қоғамдық қорынан осы жерге келіп ауламызға шырша ағаштарын егіп жатыр. Оның ішінде агробизнес колледжі, Әуезов атындағы орта мектеп барлығы бірлесіп өз үлестерін қосып жатыр. Бұл музей 87 жылы Мұхтар Әуезовтің 90 жылдығында ашылған. Соған орай осы іргесіне жазушының ұлы Мұрат Әуезов, тұңғыш қызы Мұғамиля Әуезова, Ләйлі Әуезова барлығы келіп іргесіне ағаш отырғызған. Сол ағаштар міне қазір жайқалып тұр, 35 жыл толды. Соның жалғасы іспетті міне келіп бүгін тағы да іргемізге ағаш, шырша ағашын отырғызып жатыр. Өте қуаныштымыз. Осылай Абай Мұхтар Шәкәрім мұраларын насихаттай беруге біз әр уақытта өз үлесімізді қосамыз. Биыл көрнекті халық жазушысы және қоғам қайраткерінің туғанына 125 жыл. Осыған байланысты Абай өңірінде ескерткіштер орнатылды, концерттер ұйымдастырылды. Мерекені тойлауға шетелдерден құрметті қонақтар келген болатын. Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына орай өтіп жатқан осы іс-шараға ағаш отырғызу мерекесіне келіп қатысып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Міне осы студенттермен бәріміз атсалысып жатқанымызға, осы киелі Бөрлі жерге келгеніміз үшін де қуанышты боламыз. И осы іс-шараға атсалысып жатқанымызға да өз өзімізді мақтан етеміз. Мұхтар Әуезовтің мұражай үйі туған жері Бөрлідегі Әуез әулеті қыстауында орналасқан тарихи және мәдени мекеме. Мұражай жазушының туғанына 90 жыл толар қарсаңында 1987 жылы қыркүйек айында ашылған болатын. ЮНЕСКО-ның шешімімен дүние жүзінде ауқымды аталып өтілген ұлы жазушының туғанына 100 жыл толу салтанаты алдында мұражайда қайта жабдықтау жұмыстары жүргізілді. Мұражай экспозициясы 8 бөлімнен тұрады. Барлығы 1000-ға жуық экспонат бар. Оның 610-ы негізгі қорда. Мұнда жазушының өмірі мен өскен ортасын жан-жақты көрсетеді. Етін мұрағаттармен танысып, қызықтаумен бірге ұлы суреткер мұрасы мен өміріне қатысты оқиғалар туралы түсіндірілген деректі фильмдерді де тамашалауға болады. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ-6 телеарнасы.